Баршаңызға қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Сіздерге шоколадты женттің жасалу жолын көрсететін боламын. Керекті құрамдарының барлығы осы видеоның астында описаниеде көрсетілген. Алдымен жармамызға ерітілген сары майымызды және де миотымызды қосып, дұрыстап тұрып араластырамыз. Барлығын араластырып болғаннан кейін формамызға қасықпен салып шығамыз және де 5-10 минутқа мұздатқышқа жібереміз. Енді бетін әсемдеуге осындай шоколадтарымызды ерітеміз. Ол үшін қайнап тұрған ыстық суға кондитерлік мешоктардың ішіне салып, шоколадтарымызды солай ерітеміз. Мұздатқыштан шыққан жармаларымызды жайлап қолмен абайлап аламыз және де форманың үстіне шоколадымызды құйып, қайтадан сол алған жармаларымызды салып шығамыз. Мұздатқышқа тағы да 5 минутқа салып аламыз. Не қараңыздар, өзінің формасын өте әдемі ұстап, түрлі түсті женттеріміз дайын болды. Құрметті менің оқырмандарым, осы менің каналым сіздерге пайдалы болса және де осы түсіріліп жатырған видеолар сіздерге ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдырып, қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қосуларыңызды сұраймын. Және де менің осы каналыма тіркеліп кетіңіздер. Баршаңызға соңына дейін қарағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Алда бұйыртса жақсы тағы да рецепттер болады.